Сот жүйесі түзелмей ешбір реформаны толық орындадық деп айта алмаймыз. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев елордада бас қосқан судьялардың 7-ші съезінде осылай деп мәлімдеді. Алқалы жиында сөз сөйлеген президент өткенге көз жүгіртіп, ширек ғасыр бұрын нағыз құқықтық сот жүйесі болмағандығын айтты. Ал 25 жылда сот билігі аяғына тұрды. Қазіргі таңда Қазақстан ең үздік шетел тәжірибесімен әлемдік стандарттарды игеріп, соттың сапалы жаңа келбетін қалыптастырып келеді. Енді ел судьялары халықтың сотқа деген сенімін арттыру қажет деді елбасы. Біздің реформалардың алғашқы күндерінен бастап мен айтып келе жатырмын. Экономикада алға жылжу бар. Жағдайдың барлығы, елдердің барлығы басқаша түсінеді, халықтың жағдайын өзгерттік, қайс әлеуметтік салада болсын көп өзгерістер жасадық. Бірақ та сот жүйесі, құқық қорғау органдары түзелмей, біз еш уақытта реформаны орындадық деп айта алмаймыз. Сондықтан бірінші күннен бастап сот жүйесінің жұмысына мемлекет, мен болып әдейі көңіл бөліп келеміз. Бес бағдарлама бойынша жасап жатқан реформалардың екіншісі осы сот жүйесіне арналған, оны да айтасыңдар. Бірақ та негізгі ең мәселе Қазақстан халқының қарым-қатынасы қандай сотқа деген, көңілі қандай, көңілі көншіді ма, барлық мәселелерменен сотқа бара ма, жоқ әлі күнге дейін президентке хат жаза ма. Мәселе сонда, біз реформа жасаймыз, өйттік электрондық деп отырмыз. Ең бірінші мәселе халық сотқа сену керек, халық сотқа бару керек. Баяғыдан келе жатқан бірдеме болса райкомға бару, обкомға бару, бастықтарға жазу әлі күнге дейін тоқталған жоқ, мен кейін оны айтамын. Осы мәселеге көңіл бөлу керек. Құқық қорғау органдары мен соттардың заңдылығына қатысты былтыр президент әкімшілігіне ел азаматтарынан шамамен 10 мың шағым түскен. Ал биыл мұндай арыздардың саны 7 мыңдай. Мемлекет басшысын құқық бұзушылыққа жол беру фактілері алаңдатып отыр. Осы жылдың өзінде 32 судья тәртіптік кеңесте жазаға тартылса, тағы 2-і қызметінен босатылды. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев сотқа қысым жасауды тыю қажеттігін де айтты. Принципиально важно. С одной стороны, не допускать судебных ошибок и правосудных решений, а с другой, исключить вмешательство любых должностных лиц в отправление правосудия. Следует пресекать факты манипулирования общественным мнением в целях давления на суд в интересах отдельных лоббистских групп. Если такие попытки будут, они есть, я знаю, их надо обнародовать, противопоставлять такой практике. Кто по своим какой-то воле, возможностям, связям, деньгами вмешивается в суд, его надо просто показывать всему Казахстану. Вот этот человек хочет повлиять на праведный суд. Иначе мы их не отвалим.